Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар және тәуелсіз елдің жадыраған жастары. Қазақстан 21 ғасырдың жаңа онжылдығына қадам басқалы біршама уақыт өтті. Еліміздің арайлы таңының пердесін тек белсенді жастар ғана аша алады деген мақсатты сеніммен назарларыңызға біз жалын атқан жастар атты тақырыпты кешімізді ұсынамыз. 10 қараша күні Демократиялық жастардың дүниежүзілік федерациясының негізінің қалануы құрметіне бекітілген дүниежүзілік жастар күні атап өтіледі. Оқиға 1945 жылдың 29 қазаны мен 10 қарашасы аралығында Лондонда өткен дүниежүзілік жастар конференциясы барысында болды. Бұл тарихи конференция фашизмге қарсы күресу үшін екінші дүниежүзілік соғыс кезінде құрылған дүниежүзілік жастар кеңесінің бастамасымен шақырылды. Алғаш рет конференцияға саяси идеологиялар мен діндері әртүрлі 63-тен астам ұлт жастарының басын біріктіретін халықаралық жастар қозғалыстарының өкілдері жиналды. Сол уақыттан бастап жастар ұйымдарының халықаралық бірлестігі бұл саяси және діни нанымдарына, нәсілі мен ұлтына қарамастан бүтін әлемдегі жастарды біріктіретін халықаралық демократиялық жастар қозғалысы орталығы. Бүкіл әлемдік дүниежүзілік жастар федерациясы бейбітшілік, жастар құқығы, халық тәуелсіздігі, прогрессивті жастардың ұлттық бірігуі, құлдыққа, фашизмге және нәсілдікке қарсы күрес жүргізеді. Өткізетін танымал іс-шаралардың бірі жастар мен студенттердің фестивалі. Жастар мен студенттердің алғашқы дүниежүзілік фестивалі 1947 жылы Прагада өтті және оған 17 мың адам қатысты. Оның өкілдері мереке құрып, оны мәдени іс-шаралармен, ғылыми конференциялармен, көрмелермен және түрлі флешмобтармен тойлау туралы ұсыныс жасады. Егемен еліміз демократия жолымен алға жүріп, әлемде өзіне лайықты орын алу үшін жұмыс жасап талпынып келеді. Сан жүздеген жыл халқымыз, қазіргі жастарымыз егемен елдің көк байрағын әуелетіп, менің Қазақстаным деп ән шырқап, болашаққа нық қадам басып келеді. Болашақта ел тізгінін ұстайтын, еліміздің әлемдік деңгейдегі бәсекеге қабілетті, экономикасы дамыған, өркениет көшін лайық орын алатын, еліміздің қарқынды дамуына өзіндік үлес қосатын қоғамның негізгі белсенді күші жастар екені сөзсіз. Қазақстан ең керемет, бірлігі жарасқан елдердің қатарына жатады. Осы еліміздің гүлдері, еліміздің болашағы жастар болып табылады. Өйткені жастар өте қайсар, жігерлі және жарқын болып келеді. Келесі жылды жастар жылы деп жариялап, іс-шаралар өткізу керек. Оған біздің тәжірибеміз бар. Жастарымызды Қазақстанның болашағын әр салада қолдауымыз керек деп еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жастар жылын жариялаған еді. Қазақстанның гүлдену және өрлеуі жастардың қолында. Жастар әлеуметтік ортаның ең жасампаз, жігерлі, жас бөлігі болып табылады. Қазақстанның жастары еліміздің тағдырын шешуге дайын бірден-бір алға тартар күш болып табылады. Еліміздің ендігі дамуы мен өркендеуі келешегі жастарға тікелей байланысты. Бұл тұрғыдан ой жүйелесек, келешек ел тізгінін ұстайтын жастардың өн бойынан халықтық қалып, әдет ғұрып, салт дәстүріміз төгіліп тұруы қажет. Әрі білімді, бәсекеге барынша қабілетті, сонымен қатар дені сау, яғни салауатты өмір салтын ұстануы алғышарт болып табылады. Ақиқатын ашып айтар болсақ, жастарымыз белсенді болу керек. Ұлы Мағжан Жұмабаев айтқандай, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қырағы болу керектігін бүгінгі қоғам, қазіргі нарық және бәсеке заманы тілеп-ақ тұр. Жүректерінде жалын бар, бойларынан бұла күштері тасыған 21 ғасырдың жастары күнделікті өзгеріп жатқан өмірге, құбылыстар мен жаңалықтарға үрке қарамай, батыстың қитұрқы өміріне еліктемей, жақсыға үйреніп, жаманнан жиреніп жатса, нұр үстіне нұр болар анық. Көз алдымызда цифрлы қоғам мен білім экономикасы бар жаңа жаһандық өркениет туып келеді. Қазақстанның болашағы сіздерге, сіздердің білімдеріңізге, энергияларыңыз бен патриотизмдеріңізге байланысты. Жастар жылында біз жас қазақстандықтардың маңызды қажеттіліктерін қамтамасыз етуге бағытталған қарапайым және түсінікті қолдау құралдарын әзірлеген.
Бұл ең алдымен қолжетімді және сапалы білім, жұмыстың болуы, баспана және отбасын құру мүмкіндігі. Қазақстанның даму кезеңі тікелей жастардың қолында. Алдымызда кездесетін талай асу белестерге қол жеткізуіміз үшін еш қиындықтарға іркілмей, тек қана алға қарай жылжуымыз керек. Біріккен ұлттар ұйымы классификациясы бойынша жастардың жоғарғы шегі ретінде 44 жас белгіленіп отыр. Үкіметке бизнес 2020 жол картасы аясында жас кәсіпкерлер үшін грант бойынша бөлінетін қаржы көлемін 2 есе арттыруды тапсырылған болатын. Бітіруші курстардағы 60 мыңға жуық студентті бизнеске баулу, дипломмен ауылға бағдарламасына енгізілетін мамандықтардың тізімін кеңейту, ауыл шаруашылығын роботтандыру, ақпараттандыру және селекция бағытында дамып келеді. Білімнің қолжетімділігін арттыру және студент жастардың өмір сүру жағдайын жақсарту жөнінде шаралар қабылданып жатыр. Мәселен, 5 әлеуметтік бастама аясында 2018-2019 оқу жылында қосымша 20 мың грант бөлінген болатын. Бұдан бөлек 2022 жылдың аяғына дейін 70 мың орыннан кем емес студенттің жатақхана құрылысын қамтамасыз ету қарастырылған. Студенттер қауымы еріктілік пен қайырымдылықтың қуатты ресурсы болып саналады. Бұл жас адамдардың еңбек нарығында жедел бейімделуіне және олардың әрі қарай өз жолын табуына септігін тигізеді. Үкіметке волонтерлік қызметпен белсенді айналысатын жоғарғы оқу орындарының студенттерінің стипендиясын 30%-ға дейін көтерілуі тапсырылған болатын. Бұл біздің студенттеріміз үшін елеулі қолдау болады. Қазіргі таңда өнерлі жастарды қолдау үшін белсенді жұмыс жүргізілуде. Бүгінде талантты жастарымызға селективті көмек көрсету үшін деректер қорын, жастардың зияткерлік банкін құру жұмыстары жүргізілуде. Жастар кешкі, жексенбілік және онлайн курстарға бару арқылы өздерінің мүмкіндіктері мен перспективаларын кеңейте алмақ. Жастардың күш-жігерін жасампаздық пен өз мүмкіндігін жүзеге асыру арнасына бағыттаған маңызды жұмыс. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына қарай Жасыл ел қозғалысының базасында Жасыл қала, Жасыл ауыл жалпы ұлттық жобасы іске қосылған. Бүкіл өңірдегі елді мекендердің жасыл эко жүйесін дамыту қолға алынған жағдай. Бүгінде бүкіл еліміз бойынша жүргізіліп жатқан ауқымды құрылыс жұмыстарына жастарымыз сөзсіз белсенді атсалысуда. Осы саладағы компаниялардың бәрі студенттік құрылыс отрядтары үшін арнайы квота бөлгені анық. Біздің жас отбасыларына, олардың денсаулығы мен әлеуметтік инклюзивтілігіне қолдау көрсету саласындағы көзқарасымызды айтарлықтай өзгерту маңызды. Жастарды жаңа әлеуметтік рөлдері мен отбасылық өмірдің ыстық-суығына дайындау қажеттілігі орын алуда. Мұны орта мектептердің жоғары сыныптарынан бастайды. Ана институтының қолдауымен бірге әке институтын дамыту, жасөспірімдердің бойында өз отбасына деген жауапкершілік сезімін қалыптастыру сияқты маңызды шаралар атқарылуда. Рухани жаңғыру бағдарламасымен Ұлы даланың 7 қыры атты мақала дәл осы мақсатқа бағытталған. Жастарсыз болашақ жоқ. Ұлт болам десең, ұрпағыңды ойла деген ұлағатты қағида осыдан қалған. Бүгінгі егемен ел, тәуелсіз мемлекетімізде жастарға білім мен тәрбие беру, оларды барынша әлеуметтік тұрғыда қолдау, ел келешегіне өз үлесін қосатын азамат болып қалыптасуына барлық жағдай қарастырылған. Тек қана алға деген ұранды ту етіп, алға ғана ұмтылу керек. Бүгінгі жас ертеңгі ел тізгінін ұстайтын ел ағасы. Еліміздің ертеңі, мемлекетіміздің болашағы жастардың еншісінде. Бүгінгі алдыңғы толқын аға буынның орнын басар, ізін жатқан жалғастырар, артында өсіп келе жатқан жастар екені белгілі. Ата-бабаларымыз қазақ жерін, қазақ елін, салт дәстүрін, тілін, дінін көздің қарашығындай етіп сақтап, осы күнге аманат етіп қалдырды. Енді сол аманатты кіршіксіз, таза күйінде келер ұрпақ қолында. Жастар үшін Жасыл ел жастар отряды 700 мыңнан астам жас қазақстандықтарды біріктірді. Осыған байланысты жастар туралы сөз қозғауға болады. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жолдауында мен сіздер, бүгінгі жастар, ерекше ұрпақ екендігіңізді қайталаудан жалықпаймын. Сіздер тәуелсіз Қазақстанда өмірге келдіңіздер және сонда ержетіп келесіздер.
Сіздердің жастық шақтарыңыздың уақыты біздің еліміздің көтерілу және гүлдену уақыты. Сіздер осы жетістіктер рухын және табысқа деген ұмтылушылықты бойларыңызға сіңірдіңіздер деп пайымдаған. Сондықтан Қазақстанның жаңа даму кезеңі тікелей жастардың қолында. Олай болса, бүгінгі күннің жалындаған кемел жастарымыздың белсенділігіне үңілсек, олардың қатысуымен атқарылған көпке танымал іс-шаралар жоқта емес. Халқымыздың арайлы таңын тек белсенді жастардың талапты талпынысына жол ашып, бойына патриоттық сезімін ұялатып, салауатты өмір салтын үгіттеп, насихаттап, саяси көзқарасын дамыту арқылы көруге болады. Ел ертеңі білімді жастар. Бұлақ көрсең көзін аш дегендей, қазақ жастарын білімге бағыттау бүгінде аса маңызды мәселе. Қай елдің болсын ұлттық ерекшеліктерін сақтап, дамытатын еңселі ертеңімен жалғастырар алтын көпір мектеп. Ұлы педагог Макаренко тәрбиешінің әрбір қимылы, жүріс-тұрысының өзі балаларға өнеге. Тәлім-тәрбие берерліктей болуын аңғарған адам ғана тәрбиеші бола алады деген. Ал дана халқымыздан білекті бірді, білімді мыңды жығады деген салиқалы сөз қалды. Жаңа заман тәуелсіз ел мұраты жастардың білімі мен біліктілікке талпынып әрекеттенуін, еңбектеніп өсуін талап етіп отыр. Еліңнің ұлы болсаң, еліңе жаның ашса, азаматтық намысың болса, қазақтың мемлекетін нығайтып, көркею жолында теріңді төгіп еңбек ет. Жердің де, елдің де иесі екеніңді ұмытпа дейді елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бір сөзінде. Еліміздің болашағы жастардың еңбекқорлығына, талап-тілегіне, арман-мұратына байланысты. Олар ата-бабаларымыздан мұра болып келе жатқан құндылықтарымызды, тарихи дәстүрлерімізді жаңғыртып, оны алға бастырып қана қоймай, экономикасын, ғылымын да дамытуға, жігерленсе ел үшін еңбектенуге міндетті. Ендеше жастар еңбек жолына түскенде ғана қоғамын өрге бастыра алады. Отаншыл халық жастары болмаған елдің болашағы қараңғы. Қазақ елінің атын күллі әлемге паш ететін болашақ алып ұландары болуға бар күшімізді салмақпыз. Барша жастарды өздерінің әлеуетін белсенді жүзеге асыруға, мүмкіндіктерін барынша пайдалануға, заманауи білім алып, күннен күнге шыңдала түсуге шақыра отырып, бүгінгі іс-шарамызды аяқтаймыз. Көріп тамашалағандарыңызға рахмет.